14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ғылым ине мен құдық қазғандай. Қазып бітем дегенше, сабырыңды сарқып, төзіміңді тауысатын қиыныз. Ғылымның тереңіне сүңгіп, бетін балшықпен көмкерген маржан тастарды іздеуге кез келгеннің дәті жетпейді. Тек кішкентайынан білімнің кіршіксіз таза бұлағынан сусындаған адам ғана ғылымның даңғыл жолына түседі. Біз бүгін өмірін баяндағалы тұрған тұлға бар ғұмырын ғылым жолына арнады. Түгі жоқ, тақыр жерден жаңа ғылымның іргетасын қалаған ерен еңбектің иесін достары жай ғана әлеке деп атайтын. Ал қазақ оны әлкей деп таниды. Мінезін міндетімен ұштастыра білген қазақ археологиясының атасы әлкей Хақанұлы Марғұланның ғибраттық ғұмырын назарларыңызға ұсынамыз. Әлкей академик емес, академияның өзі. Мұхтар Әуезов алып анадан туады деген тәмсілдің айнаға тесіз екендігін тарих әлдеқашан мойындаған. Текті атанадан туған ұлдан ғана ұлттың қамын ойлайтын ер өсіп өнеді. Алаш даласында аумалы төкпелі заман орнап, қазақ ғылымына тұсау салынған кезеңде 1904 жылдың көктемінде Баянауыл өлкесінде бір сәбидің кіндігі кесілген еді. Әкесі оған азан шақырып, әлкей деп ат қойды. Оның әкесі де, ата-анасы да осал болмаған құтайды. Білімді өз уақытында шығыстың мәдениетіменен таныс адамдар болған. Сондай ата-аналар баласының өсуіне рухани дамуына, оқуына жәрдем береді. Сол уақыттардың ішінде, 20 жылдардың ішінде Ленинградқа барып оқып жүрудің өзі оңай нәрсе дейсің ба? Міне осындай ғылымға талпыну бұның тегінде бар. Әлкей Марғұланның жан-жақты энциклопедиялық білімінің тұңғиық тереңдігінің тамыры әлекеңнің шексіз білім құмарлығында жатыр. Ол қазақ халқы тарихының жоғалып кеткен тұстарының бөлшектерін құрастырып, қайта жасады. Шапық Шөкин, академик. Әлкей кішкентайынан зерек болып өсті. 5 жасынан хат таныған қаршадай бала, кәде сұраған жұртқа мұңлық зарлық, алпамыс, қобыланды секілді дастандарды жатқа айтатын. Ұлының алғырлығын байқаған әке, оған Қазан баспасынан шыққан кітаптарды, Айқап журналынан мақалалар оқып беретін. Кейін жанынан бір ел тастамай, мәшһүр Жүсіп Көпеев, Сұлтан Махмұт Торайғыров, Жүсіпбек Аймауытов секілді тау тұлғалардың тәрбиесінен өткізеді. Міне сол кезеңде әлкейдің ғалымдық, қайраткерлік қасиеттері қалыптасты. Әли Қабдөқи қалыпты. Ақанның, Жақанның, Ахмет Байтұрсыновпен бір жақ болатын. Жүсіпбектің, Тынышбаевтың, Қалелдердің шәкірті болады. Кәдімгідей бек қойшын екеуі олардың сабағын өткен. Әлихан Бөкейхановтың үйіне Мәскеуде барып тұратын. Мұхтар қызық әлекеңдердің үйіне байқап бару керек қой. Мен қырынып, галстук тағып, және қандай сұрақ қояды екен деп кітапханада 3-4 күн отырып дайындалып әлекеңге сәлем беретінмін. Ал Мұхтар кір барайық деп бара салатын. Мен ұрсатынмын Мұхтарға, оған олай балуға болмайды, ол кісі басқа ғой деп айтатын. Қазақ ұрпағының ертеңіне алаңдаған жұрт. Інілер алдыңғы толқын ағаларға қарап өседі. Ағасы кемеңгердің інісі ойшыл келетіні сондықтан. Қиналған сәтінде жанына демеу болатын, керек кезінде ақылын айтып, ғылымның сүрлеуіне жол сілтейтін жандар әлкей Марғұланның ғұмырында аз болған жоқ.
оның үлкен ғалым болуына септескен тұлғалардың бірі Мұхтар Әуезов еді. Қазақтың маңдайына біткен қос ғұламаның жай таныстығы достыққа ұласып, ұлттық ғылымның дамуына бірге атсалысты. Екеуінің ең алғашқы кездесуінде Мұхтар Әлкейден Абайдың өлеңдерін, Мәшһүр Жүсіптің қолжазбаларын, Көрұғлы жырын жатқа айтып беруін өтінеді. Мұның өзі атақты қаламгердің жап-жас жігіттің ғылымға деген сүйіспеншілігін аңғаруынан болар. Әсіресе 1922-1925 жылдар аралығында Мұхтар мен Әлкей етене араласып, жиі келелі кеңес құратын. 1925 жылы Мұхтардың маған айтқаны: «Сен Семейде қалма, менімен бірге Ленинградқа жүр. Сол арада жоғары білім алып, ғалым болудың жолына түс». Әлкей Марғұлан: «Неге мысалға қазақ қоғамында Әуезов пен Марғұланды қоғам сыйлайды, құрмет тұтады? Осы сұрауға жауап іздеуіміз керек. Бұның астарында мынандай мәселе жатыр. Әуезов әдебиетте алғаштық зиялылар мен кейінгі зиялылардың арасындағы көпір сияқты, көпірлік міндет атқарды, сабақтастық міндетін атқарды. Әуезов шығармашылығында сол алғаштық зиялылардың ұстанымын әйтеуір там туындап болса да ұстанды. Алғаштық идеяны өзінің шығармашылық арқылы кейінгі буынға жеткізді. Ал енді тура осы қызметті тарих ғылым саласында Әлкей Марғұлан да атқарды. Ол дәуірде Ленинград өнер мен ғылымның шаһары еді. Білімге құштар жастар әйгілі профессор академиктердің дәрістерін тыңдауға шар тараптан осы қалаға жиылатын. Әлкей Марғұланның да салқар ғылымға қадамы осы қаладан басталды. Ол Ленинградтағы Шығыстану институтының түркітану және тарихи филология факультетіне түседі. Ел Голощекиннің кіші қазан төңкерісі мен асыра сілтеуінен есеңгіреп жатқанда Әлкей Мұхтармен бірге Ленинградта оқып жүрді. Қазақтың қара домалақ жігіттері оқи жүріп, қаладағы мәдениет білім орындарына, бай кітапханаларға, көркем мұражайларға, архивтерге бас сұғып, білімнің ең бір тұнық бастауынан сусындады. Қазақтың қос қайраткері Ресейде жүрген жылдары біліммен қатар өзге бір үлкен істі мақсат тұтып, іштеріне түйіп жүрді. Екеуі де кеңес үкіметінің езгісіне түскен қазақ халқының тарихын қалпына келтіру, сол арқылы рухын оятуды көздеп, іштей серттескен еді. Ол 1930 жылдан бастап Әлкей Марғұлан тарихшы интеллигенция ретінде қуғынға түсті. Алаш қайраткерлері тұтқынға ұсталғаннан кейін, алаш қайраткерлері тұтқынға алынғаннан кейін жас алашшыларды тізе бастады. Міне соның қатарында алғашқылардың бірі боп Әлкей Марғұлан тұрды. Қауіпсіздік комитетінің архивінде жас ғалым, мағжаншыл ғалым ретінде Әлкей Марғұлан көп іздеу салған. Мағжан түрмеге жатқан кезде сонау Ақтегіздің жағалауына барып, оған қаржылай көмектесіп тұрған. Оның жырына табынатын студент Әлкей Марғұлан келіп кетті, іздестірейік деген. Әдейне Мұханов пен Әуезов пен Марғұланның заманы күрделі заман, ауыр заман. Олардың мысалға алаш зиялылар туралы ашық айтуға, еркін айтуға мүмкіндігі болған жоқ. Сондықтан олар жаңа әдіс, жаңа құрал іздеуге тура келді. Меніңше сол құралды олар шамасы келгенше тапты. Мәселен, Әуезов егерде еркін заман болғанда ол Кенесары қозғалысы туралы үлкен панорамдық шығарма жазған болатын еді. Оған ол даярлықта жасады. Кенесары қозғалысы туралы материалдар жинады. Ал егерде Марғұланға ерік бергенде, Марғұлан да, мәселен, ол арғы тереңге бармай, ары кетпей көне заманға, ол бергі мысалға 18-19 ғасыр туралы
ғылыми зерттеулер, зерттеу жұмыстар жазған болар еді. Бабалар мұрасы кейінгі ұрпаққа аманат. Осы ұлағатты сөздің мәнін ерте ұғынған жандардың алды Мұхтар мен Әлкей болды. Екеуі қазақ жерінің арғы шеті мен бергі қиырын аралап жүріп, өмірден өткен Абай мен Шоқан жайлы көп деректер жинады. Қос қаламгердің түп мақсаттары орындала бастады. Мұхтар ақын Абайдың өмірі жайлы қалам сілтесе, Әлкей Марғұлан Шоқан Уәлихановтың ғұмырын жазып, өшпес мұраға айналдырды. Әлкейдің тынымсыз еңбегінің арқасында шоқ жұлдыздай жарқ етіп сөнген Шоқан Уәлихановтың өнегелі өмірі жер жаһанға мәлім болды. Ал Шоқанды зерттеу арқылы Марғұлан есімі бүкіл әлемге танылды. Ал ең ғұламалық 50 мен 60-тың ортасындағы ғалымды, шалымды, денсаулығы мықты, ойлау қуаты күшті кезіндегі барлық күшін Шоқан Уәлихановтың 5 томдығында дайындауға жіберді. Мұндай академиялық еңбек қазақ тарихтану мен жалпы қоғамдық ғылымдарында әлі шыққан жоқ. Әлкей Марғұлан алаш зиялыларының көзін көрген, тәлімін алған азамат дедік. Сондықтан да болар, оның шығармаларында алаш арыстарының идеологиясы қылаң береді. Ленинградта жүргенде ойға алған ұлы мақсаттарының бірі де сол, алаштықтардың ізін суытпай, ісін жалғау болатын. Бірақ кеңес үкіметінің сұрқай саясаты оның қолын байлады. Мұхтар Әуезов екеуінің әрбір қадамы жергілікті әсірешіл топтың қатаң бақылауында болған. Әлкей Марғұлан ғалымдар көшін бастағандардың бірі. Ол қайраткерлікті жарқылдатып, шатырлатып, жекпе-жекке шықпай, бабымен, сәнімен, ғылыммен, өнермен жай басып, дәл асып жасаған жан. Манаш Қозыбаев, академик ғалым. Оған Қаныш Имантайұлы Сәтбаев, сен енді идеологиясы аз, мынау қазақ архитектурасы мен археологиясын тарихын зертте. Мұнда саған идеологиялық қолданулар болмас дейді ғой. Оған мәселен Марғұлан, мынау неге көне заманға кетті, неге археология кетті, неге этнографияға кетті деген сұрақ туады. Ашын мәнінде Марғұлан мынау мынау есейгенде ол алаш зиялыларының жанында жүріп, солармен қатынаста болып есейді. Ал енді Марғұлан бірақ кейін мынау 20-30 жылдардағы репрессиядан кейін ол мүлдем көне заман кетіп қалды, археология, этнография кетіп қалды. Өйткені ол түсінде саяси тақырыпқа баруға болмайтындығы. Содан ол археология, этнография кетіп қалған. Мінекей, оның әдебиет пен фольклордан археология, этнография саласына ауысуына осындай сыртқы факторлар әсер етсе керек. Волгин деген тарихшы болған. Сол Волгин деген тарихшы айтады, Қазақстанда Марғұлан деген тарихшы бар дейді. Ол маған кезінде былай деп айтты дейді. Шыңғысханның жорығы дейді. Қазір ұлттық батырымыз болып жүрген тұлғалар сол жорыққа қатысқан. Ол, яғни Марғұланның айтып, Волгин айтады, Марғұлан айтты маған дейді. Сол Шыңғысханның жорығында біздің арғы аталарымыз да атсалысқан, қатынасқан. Енді түркі тайпаларын айтып отыр ғой Марғұлан. Марғұлан айтты дейді, бұлар біздің кәдімгі ұлттық батырларымыз деп айтты дейді. Сонда айтады, Қазақстанда бұндай тарихшылар әлі де бар дейді. Осындай пиғылда, осындай ойда дейді. Мен өзімді ең әуелі өнер танушымын, одан кейін Шоқанды зерттеушімін, сосын ғана барып әдебиетшімін, этнографпын, археологпын деп есептеймін. Әлкей Марғұлан. Ғұлама ғалымның археологияға ауысуының тағы бір себебі бар. Ол ұлттық ғылымның кенжелеп тұрған кезінде ғалымдардың ілімнің тек біреуімен ғана шектелмей, әр саланы қамтуды өзіне міндет санауында. Тек осылай ғана қазақ ғылымын сақтап қалуға болатын еді.
Қаныш Сәтбаев геологиямен қатар қазақтың ежелгі жырларын зерттеуді мойнына алса, ұлттық этнографияның өркендеуіне елеулі үлес қосып үлгерген Әлкей Марғұлан сол тұста археологияны дамытуды өзіне аманат санады. Ол осылайша алаш зиялыларының ұстанымын халық көкейіне ғылым білім арқылы сіңіруді көздеді. Әлкей Марғұлан қазақ археологиясына 30-шы жылдардың аяғы, 40-шы жылдары соғыс кезінде, соғыстан кейін 46-шы жылдан бастап тікелей археологиялық қазба жұмыстарын қазуға кірісті. Ал оған дейін не болды? Оған дейін мысалы Совет үкіметі 40-шы жылдары, 20-25 жылдың аралығында біздің даламызда археологиялық қазба жұмыстарын жүргізген. Олар енді жақсы қазама, жаман қазама ол басқа мәселе. Ондағы табылған заттардың барлығы сол орталық қалып кетті. Содан кейін ол кісілердің жазу стилі, жазу ой өрнегі, ой өрісі олар мүлдем басқаша болды ғой. Ал Әлкей Марғұлан сол алғашқында солардың қатарында солармен бірге жүрді, артынан барып тұрып мінекей ұлттық археологиялық ғылымның қалыптасуының сол негізін қалаушы ретінде белгілі. Негізгі мамандығы филолог болғанымен, ол кісі жан-жақты ғылымның, қоғамдық ғылымдардың барлық саласынан қалам тартқан үлкен кісі болатұғын. Бұл кісі қазақ халқының әсіресе көне мәдениеті, қазақ халқының көне әдебиеті, көне мәдениеті жағы өнері туралы сол анау өзі Ленинградта оқып жүрген кезінен бастап айналса бастаған болатұғын. Әлкей Марғұланды археолог ретінде қарастыратын болсақ, осы салада жасаған бірнеше ерлігін топтап айтуға болады. Еуроцентристік ғылымда да, Ресей ғылымында да, Еуразия даласында өмір сүрген халықтарға бір жақты баға берілді. Сондықтан қазақтың көшпенді халық емес екенін, оның шаруашылық мәдениеті көп салалы екенін дәлелдеу үшін ең алдымен отырықшылық белгілерін көрсету керек болды да, Әлкей Марғұлан көне металлургияға кірісті. Көшіп жүріп, кен орындарын қазу мүмкін емес. Кен қазушы белгілі бір қоғамдық әлеуметтік отырықшы топ болуға тиісті. Кемеңгер ғалым осы ойын дәлелдеп шықты. Одан бері жарты ғасырдан көп уақыт өтсе де, Қазақстан даласындағы көне кен орындары мен көне металлургия орталықтарына дүние жүзінің өндіріс процесін зерттейтін ғалымдары қазір ғана көңіл аудара бастады. Әлкей Марғұланның данышпандығының, көрегендігінің бір белгісі осы. Даланы шарлаған, тау барған, қырлардың қыртысына аударған, қираған құмыраға жұққан шаңдардан өлген қалалар сырын аңғарған археолог Әлкей Марғұлан. Ғафу Қайырбеков, ақын. Марғұлан туралы пікір білдірген шет елдің де, бұрынғы кеңістігінің де, өзге де ұлттардың өкілі әрқайсысы өзінің мамандығына сай. Ол тарихтың ақыны ғой, ол археологияның ақыны ғой, ол көне түркі тарихының ақыны ғой деп айтып отыратын. Марғұланның ұлылығы неде? Біз ұлттық тарихты егерде бір ғой, ұрылық тайпалық тұрғыдан қарастырсақ, ұрылық тайпалық тұрған зерттейтін болсақ, онда біз тарих шындыққа жете алмаймыз. Бұны біз объективті шындық тұрғысынан қарауымыз керек. Ғылым ұрылық жүздік мүдені көтермейді. Білдіңіз ба? Бұл қазақ тарихы барлық ру тайпаларға оның құрамындағы ортақ тарих, бәріне бірдей тарих. Білдіңіз ба? Осы принципті ұстанған бірден бір тарихшы бұл Әлкей Марғұлан болатын. Әлкей Хақанұлының археологиядағы үлкен жетістіктерінің бірі Бегазы Дәндібай мәдениетін ашып, оны күллі әлемге танытуы еді. Еуразия кеңістігінде қазақша аталатын, бүкіл әлем мойындаған жалғыз мәдениет осы Бегазы Дәндібай болды. Қазір бұл мәдениет орталық Қазақстанға ғана емес, оңтүстік Сібірге де, Қытайдың батыс бөлігі Шыңжаң провинциясына да жетті. Бегазы Дәндібай мәдениеті қазақ даласындағы төл мәдениет екенін орыс ғалымдары да мойындады. Бұл мәдениет Әлкей Марғұланның ешқашан жойылмайтын жер бетінде қалдырған ізі. Әлкей Хақанович Марғұланның үлкен еңбегі Бегазы Дәндібай мәдениет деп аталады. Бұл Бегазы Дәндібай деген өзі
Дәндібай деген 32-ші жылы қазылған үлкен патшалық қорымның аты. Дәндібай мынау Ақтоғай ауданындағы үлкен ол да бір патшалық қорым болатын. Міне осы екеуінің материалдарына байланысты, ғажайып материалдар, оның құрылысы ғажап нелері бар. Құрылыстары бар, мавзолейлері, тағы басқа үлкен нелеріне байланысты. Сосын Бегазы Дәндібай мәдениеті деген ұғым осыдан шығады. Әлкей Хақанұлының ғылыми атаққа барар жолы тым ұзақ еді. Ұлттық ғылымның көсегесін көгерту жолында тар жол тайғақ кешті. Халық жауларын құрту науқаны тұсында абақтыға қамалды, жындыханаға жабылды. Бірақ қайтпас қайсарлығының арқасында 1945 жылы кандидаттық диссертациясын қорғап, докторлықтың биігінен бірақ шықты. Ширек ғасыр бойы Қазақ ССР ғылым академиясының атына дақ түсірмеді. Бірақ ғылым шыңына көтерілген шағында да бірде бір кітабының ресми таныстырылымы өткізілмепті. Көз тірісінде әрине көп еңбектері сол жарыққа шыға алмай қалды. Оның енді субъективтік себептері болуы мүмкін. Басқаша жүйе болды ол кезде. Советтік жүйе ол кісі сол жазып үлгермеді немен етіп, немесе сол жазғанның ішіндегі көзқарастардың барлығын айтайын деген ойларының бәрін дұрыстап айта алмады. Кейбір ойларын басқаша айту керек болды. Сол сияқты ол енді белгілі нәрсе, ол идеологиялық нәрсе, методологиялық. Жедел жәрдем шақыртып, ауруханаға салдыртып, мені жазып, ақыры ол кездегі озық ойлы интеллигенттердің түрмесі жындыханаға орналастырды дейді. Мен содан да ебін тауып шықтым дейді. Ал КГБ-де Әлкей Марғұлан атылып өлген деп жауып тастаған. Қатаң жүйенің құрбаны болса да Әлкей Марғұлан еш уақытта өзінің дархан адал қасиетінен айнымаған. Қайта еңбекқорлығын шыңдай түсті. Замандастарының арасында Әлкей Марғұланның осы бір қасиеті аңызға айналды. Қазақ ғылымының алтын қорына қосылған соншама еңбекті жазып шығу үшін үлкен қажыр қайрат керек екендігі сөзсіз. Өзіміз көп болдық. Сол 70-ші жылдар 70-ке толған кезінің өзінде далаға бұл жақта тойлайын деп атқанда далаға шығып кеткен кісі болатын. Сонда біз мынау Атасу деген қазіргі шет ауданда Атасу деген өзеннің бойында үлкен жұмыс жасап аттық, бізге келді. Сонда ол кісінің өзінде енді Академия науқтың ол кезде ғылым академиясының автобазасы болдыған. Автобазасында 300-ге жоқ машине болды. Оның ішінде бір 10-15 УАЗиктер болған. Ол кезде УАЗикті не дейді ғой әлгі? Бобик дейміз, кішкентай ғана. Сол Бобиктен шығып бүкіл орталық Қазақстанды аралап кетеді ғой. Мен Алекеге соңғы жерден экспедицияны өзі басқаруға бармайды. Шәкірттері кетеді, өзі қалады, үйінде жұмыс істеп отырады ғой. Күнде барамын, сағат 5-те. Жұмыстан шыққаннан кейін барсам, столдың үстіне жазады отырады. Жазған қол жазбаларын папкаға салып, шкафтың үстінен семей кетіпті. Сосын бір күн айттым Алекеге. Алеке, әр күні келсем жазасында отырасың. Иә, мені папкаларың схема кетіп тұр. Оны кітап өтіп шығармайсыңдар ма деді. Сосын Алекең кішкентай отырды айтты. Уақа деді, менің деді, оны кітап өтіп шығаратын уақытым жоқ қой деді. Жасым келіп қалды ғой деді. Мен миымдағы, басымдағы білетін нәрсені қағазға түсіріп кетуім керек. Өздерің шығарып аласыңдар ғой деді. Ну, осы кабинетте 16 сағаттай жұмыс істеді күнде. Кішкене ұйықтап, содан кейін столдың алдында кішкене қалғып отырған и жұмыс жалғастырып істейтін. Екінші сол құрдалауда жүріп Алматыда отырмай, әйтпесе ұсталып кетеді ғой. Жылдық экспедиция алып Қазақстандағы қазақтың археологиялық картасын жасаған. Ана жерден көз алдарыңызда тұр. Осы арқылы
ол бүкіл қазақты тарихын картаға сүріп тұрды. Өте үлкен еңбек. Ол кезде Россияның археологиялық картасы түспеген кез болатын. Әдетінше кабинетінде жұмыс үстелінің басында отыр екен. Үстел үсті толған қағаз. Қолында үлкейткіш, әйнегі, көз әйнегі де лупа секілді. Үкідей үрпиіп қарағаны қызық, үні қарлығып шығады. Нағыз ғалымдардың ақ көңіл, бала мінезді қалпы. Әлеған осындай кіседі. Кемеңгер ғалымның автопортреті осындай. Бүкіл саналық ғұмырын зерттеу мен зерделеуге арнаған Әлкей Марғұланның жұмыс күні осылай өтетін. Оның кабинетіне бас сұққан шәкірттері даналықтың дариясына сүңгігендей күй кешетін. Таңертеңгі онда барасың, тура 12 жарында сені босатады. Уақыт. Сол отырған кезінде шашы тура даланың сереулері сияқты бұрқырап, отырады да ойға түсіп ап. Содан кейін өзімді бала сияқты әлдилеп әлпештеп отырып, бір қиялдарға алып кетеді. Өз бетінше кәдімгідей тақылдап күліп алады. Өз ойымен өзі болады. Өзінің көңілінде қандай ойлар бар. Соны бір Әуезовпен, Қалибек Қуанышбаевпен, Қаныш Сәтбаевпен, немесе Алден Бруктермен әңгімелесіп отырған сияқты бір кең-кеңістікті алып әңгімелейді. Әлкей Марғұлан бүкіл болмысы мен бұрынғының адамы дерліктей кісі. Оның қаражатқа тапшы, жалғыз қалған кездері де болған. Өмірдің ешбір қиындығына қарамастан дарынды ғалым өзгелерге қайырымды, жатқа да бауырмал бола білді. Талай адамның ғылым көгіне қанат қағып шығуына септігі тиді. Әлкей Марғұлан дейтін ғылым мектебінен өткен көптеген азамат бүгінде аға атанып, бірі профессор, енді бірі академик дәрежесіне жетті. Докторлық диссертациясының қазақша нұсқаларын Жұлдыз журналында жариялай бастадым. Қорқыт туралы аңыздар, Қозы көрпеш туралы аңыздар, тағы басқа. 16 мақаласын мен Жұлдыз журналында жарияладым. Содан бастап Әлекеңмен өте бір ықыласты шәкірт демейін, баласы сияқты қабылды. Сен менің баламсың ғой, мен сені жұмсаймын ғой дейді. Бір жол бір айдай бара алмай қалғанымда орталық комитетке хабарласып мені іздеттіріп үйіне шақырды. Ғылымнан шығып өзі ғылымға айналған Әлкей Хақанұлының тұлғалық қырларын кейінгі ұрпақ толық танып білді ме? Ілімі хатқа түскен, тұрпаты ескерткішке айналған ғұламаның өре биігіне бүгінгі ұрпақ шығалды ма? Ол өз алдына бөлек әңгіме. Ал әзірше дарынды тұлғаның қолда бар еңбектерін оқуға тиіспіз. Ағиық ақын Мұқағали Мақатаев айтқандай, Әлкей Марғұланды тану үшін оның зерттеулерін зердеге тоқуымыз қажет. Ғалымның жәдігерлері қойылған музейге бас сұғып, қазақ археологиясының иісін сезінуге тиіспіз. Оның бейнеттеніп тапқан көне жәдігерлері Астана қаласындағы мектептердің біріне қойылған. Шағын мұражай академик Әлкейдің тау тұлғасын бір сәт еске түсіреді. Енді біздің бақытымызға орай осы 40-шы мектепке Әлкей Марғұланның есімін беру жөнінде қаулы қабылданды. Мектептің енді атын иемденіп қойғаннан кейін осы енді балаларға Әлкей Марғұлан деп кешке дейін айта бергеннен гөрі осы кісінің енді өмірі мен шығармашылық қызметін нақты насихаттау мақсатында осы мектепте музей ұйымдастырсақ деген ой болды. Осы жұмысты біртіндеп қолға ала бастадық. Яғни негізгі бірінші жұмысымыз Әлкей Марғұланның қызы Алматыда тұратын Дәнел апаймен байланыс жасадық. Өтті, ұмыттық төртісін, уақыт тарлан тұра ма, парақтап жер қыртысын, сыр тартады ғұлама. Қаратаудың басынан көш келеді шұбаған, ала көлге асыға көш кереді ғұламан. Қазақстанның халық ақыны Мұзафар Әлімбаев.
қайғырға салсаң да, қырандай шыңына шығатын адамдар болы. Әлкей Хақанұлы Марғұлан сондай дарынды тұлғалардың бірі. Ол ел үшін жасалған еңбектің елеусіз қалмайтындығына сенді, және сол сенімі ақталды. Бүгінде кемеңгер ғалымның 14 томдық шығармасы баспадан шықты. Ғалымның есімімен аталған археология институты елдің көне жәдігерлерін зерттеуде үлкен жұмыстар атқарып жатыр. Бұл бүгінгі ұрпақтың заңғар тұлғаға көрсеткен аз ғана сый құрметі. Шоқан Уәлихановтың шолақ ғұмырын жан жақты зерттеген ғалымның өз есімі бүгінде тарихқа айналды. Бабалардың даналығын хатқа түсірмекке асыққан Әлкей Хақанұлының өз даналығы баспа бетін көруге сұраны бақтыр. Бұл болашақтың еншісіндегі дүние. Ал бүгінгі бағдарламамыз сол ауқымды іске қозғаушы күш болар деген үміттеміз.